Өңіріміздегі халық денсаулығының ахуалы қандай? Көпшілік арасында жұқпалы қызылша мен менингит кеселдері кеңінен тарап барады. Аты жаман аурулар азаяр емес дейді Батыс Қазақстан облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Нұрлыбек Мұстаев. Қызылша қазіргі таңда ең жұқпалы індеттердің бірі. Ауа жолы арқылы берілетін инфекция көбінесе балалар арасында кездеседі. Аурудың белгілерін айтпай-ақ білуге болады. Бұл кеселді білмейтін адам жоқ шығар сірә. Енді сол бір қызылшаның қарқыны қаламызда қалай екен? Батыс Қазақстан облысы бойынша биылғы жылы қызылша ауруының эпидемиологиялық қолайсыз болып келеді. Жыл басынан бері 1000-нан астам жағдай тіркеліп отыр. Оның ішінде жаңағыдай аурушаңдық екпе жасында балалардың арасында, яғни осы 1 жастан бастап 14 жасқа дейін балалардың арасында тіркелуде. Жаңа эпидемиологиялық тергеу барысында 80% жағдайда бұл ата-аналардың жаңағыдай екпеден бас тартқан кезде немесе балалар уақытылы екпе алмаған балалардың арасында өкінішке орай тіркелуде. Сондықтан осы жалпы қызылша ауруының эпидемиялық жағдайды тұрақтандыру мақсатында біздің облысымызда былтырдан бері қосымша жаппай иммундау науқаны жүруде. Жоғары аудиторлық палатаның отырысында елімізде 279 миллион теңге болатын мерзімі өткен дәрі-дәрмектер есептен шығарылғаны белгілі болды. Мына жақта қызылшамен алысып жатқанда бұл ауаға ұшқан ақша халық қажеттілігін өтемегені өкінішті. Шығылғанға жұдырық болғандай миға шапқан менингиттің де қалада қарқыны көрінген. Бұл жерде енді ауру белгілері қарапайым жаңағы жіті респираторлық вирустық жұқпа секілді басталады. Дене температурасы көтерілу, жаңа тамақтың қызаруы, тамақтың қызарып жөтелі пайда болады. Содан соң жаңағы өзінің қызылша ауруында бөртпелер болса, жаңа денесінде бөртпе басынан бастап қол аяғына дейін тарайтын болса, менингококк инфекцияда жаңағы бөртпелер қызылдақты пайда болып, уақытылы ем алмайтын болса, онда өлімге әкеліп соғуы мүмкін. Аурудың жақсысы жоқ, тегізетін зардабы көп. Денсаулықтарыңызға абай болыңыздар. Өмірлеріңіздің жанашыры өзіңіз. Ақниет Ғалла, Майболат Жағыппар, Аймұрат Уалиханұлы, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.